әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Елмұра Жаңабергенова, жыршы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Мен енді әке-шешеме қарыздармын. Ол енді барлық адамзат баласы ата-анаға әргезде де қарыздар болады. Бұрышын ақтау ол енді мүмкін емес. Сондықтан енді ата-анамның маған жасаған жақсылығы, қамқорлығы, әкеден ақыл, анадан мейір дейді ғой. Сол әке-шешемнің ақылы мен мейірінен мен тойып өсіп, содан сусындап, содан өзімнің ұрпағыма, балашағыма да сол көрген білгенімді балаларыма да бердім деп ойлаймын. Сондықтан енді менің әке-шешем екеуі де бірдей, жаңағы бірін-бірін ажыратып айтудың өзі бір ыңғайсыз сияқты. Дегенменен қыз балаға көбіне ана жақын болады. Өйткені анаға барлық сырыңды айта аласың, бір қиындық сәттеріңде бөлісе аласың. Әке деген ол бір шаңырақтың тірегі ғой. Сондықтан тірекке көп салмақ салуға болмайтын сияқты. Өйткені ол бір кезде сынып кетуі де мүмкін. Ал ана деген ол сол шаңырақтың оқтары секілді. Айтады ғой, әйел адамның 40 жаны бар деп. Біздердің кейбір қателіктеріміз, кейбір жақсы кездердің өзінде бір қиындықтар болып жатады, шеше алмай жататын. Сондай кезде тек қана анаға айта аламыз. Анамыз арқылы барып әкемізге жетіп жатады. Кейде анамыз өзі шешіп жатады. Қыз баланың шаруасы болғаннан кейін. Енді менің енді әкемнің әкем туралы айтатын болсам, естеліктерім өте көп. Осы жақында маған әкем өзінің көп деген жинаған материалдары бар екен. Өзіміздің әулетіміз жөнінде жазған шежірелері, өзі кейде бір өлеңдер жазып қояды екен. Баладан әкеден балаға өсиет деген сөздері бар екен. Салт-дәстүрлер туралы кейде өзінің де жанынан шығарған бір сөздері бар екен. Анамның да сондай бір дүниелері бар екен. Осыларды жинақтап жүреді екен. Өзінің әкесі Жаңабергеннен жеткен көптеген әңгімелер де бар екен. Өзінің атының Манас деп неге қойылғандығы туралы да сондай бір жақсы әңгімелерді жазып, түртіп жүргенін сол маған айтып, сол біраз материалдарды берді. Айналайын, осыны саған табыстайым. Осыны жазып шығару сенің мойныңда деп. Соныменен қазір осы бірнеше күн болды сол әкемнің аманатын жасап жатырғаныма. Енді айтатын болсам, әкемнің жақсылығы өте көп. Өнер адамы болғаннан кейін басымызда түрлі жағдайлар болады, түрлі қиындықтар болады. Сондықтан сондай бір қиын сәттерде әкемнің мені демеп, мен үшін қиналған кездерін көп көрдім. Тілегім тілеп, тіптен жаңағы жазбаларының ішінде маған арнаған өлеңдері де бар екен. Айналайын, сенің өнеріңе тәнті болып талай ақын ән арнап жыр жырласа да, әкеңнің жазған қара сөзінің өзі саған бір естелік, саған бір қорған болар, күндердің бір күнінде сол сияған бір жұбаныш болар деген сондай бір мағынада әдемі өлең жазған екен. Соны оқып өзім кеше бір талай бір жүрегім елжіреп кетті әкеме. Енді менің әкем де шешем де намаз оқиды. Жастайымыздан ол кісілердің намаз оқыған үлгілі ел, мынау ата-бабаларымыздан келе жатқан әдет құрып салтты сөздерін көп тыңдап өстік біздер. Содан ба бір қылтың-сылтың бір қыз болып я қадырып бір жаңағыдай бір бойымызда есіктің алдында жаңағы бір қарауылдап жүрген кісілер бір көлеңкесін көрсетіп сөйтіп өскен жоқпыз. Бір тәрбиелі болып өстік. Әке шешеміз Аллаға шүкір мақтан етіп әлі күнге дейін айтатын ылғида, өзіміз үш ұл үш қызбыз, ең үлкенімін мен. Сонда арбаның алдыңғы аяғы қалай жүрсе
соңға аяқтарда солай жүрет айналайын. Сондықтан саған байланысты дейтін маған. Сол сөз әбден бойыма қатып қалған ба, әлігінге дейін сол жаңағы барлығына үлгі болу керек сияқты өзімді сондай ұстайым. Сол тәрбиеміз тым қатты өстік. Мектеп бітіргенше бір вечерге барып көрген жоқ. Вечер деген жаңа той-думанға барып, қыз салтанатын құрып деген сияқты ондай болған жоқ. Енді Аллаға шүкір, одан жаман болған жоқпыз. Енді ол тәрбиеміз өзіміздің балаларымызға да қазір барып жатыр. Енді бір естелігі, әкемнің Алматыға келіп оқуға тапсырдық. Сонда ертең емтихан болады деген күні, сол жатақханада жатқанда бір қыз таңертең, біз әлі көзімізді ашып ояна қоймаған уақытымыз, есікті тарсылдатып ұрды да қасымда қыз есікті ашты. Сонда жүгіріп даладан кірген бойда барды да терезені ашып еді, терезеде алдында тұрған домбырам ары қарай ұшып екінші этаждан жерге түсіп опырылып сынып қалды сол жерде. Маған емтихан болу керек, ертеңіне болу керек емтихан. Сосын жаман қатты қорқып, енді бұл қалай болды деп жаңа сөйтсем, әкем де келе қалды артынан. Сосын жылап отырмын, өксігім баса алмай. Сосын қызым, неге жылайсың? Іштеңе уайымдама, домбыраны қайттан жаңағыдай сатып аламыз, болмаса жасатамыз деп, сол жерде мастер іздеп, ертеңге дейін сол домбырамды қайтадан жаңартып әкеп берді. Одан кейін сол емтиханда жақсы тапсырып, жалғыз өзім оқуға түстім. Қызық болды, 29 бала тапсырып, соның ішінде бірақ бала түсу керек, сон мен түсіппін. Алла енді маған бұйыртып тұрған болу керек. Сөйтсем, әкем көзіне жас алып тұр екен, сол бізді күтіп тұр. Сол кез менің қатты есімде қалды, сонда жүгіріп барып, әке, мен сіздің үмітіңізді ақтайым, өмір бойы арқалап жүрем деп сондай сөз айтыппын мен. Соны әкем әлгінге дейін айтады, сен сол кезде 17 жасар кішкентай ғана тұлымшағың желбіреген қызсың ғой, сонда үлкен азаматтың сөзін айттың деп. Енді одан басқа да көптеген әкем маған әр кезде тірек болды. Енді анамды айтатын болсам сөзім таусылмайды. Аяулы анамның менің кішкентайымнан сол өнерге баулығаны, маған менің сырласым болды анам. Мен анамнан көрген тәрбием өте зор. 15 минуттың ішінде енді мен оның бәрін таусалмаймын әрине. Мектепте оқып жүрген кезде өзімнің сыныптастарыммен өте тату, сондай жақсы өстім. Шашым өте ұзын болатын. Сонан сыныптастарым ойнап, бантигімді орындығыма байлап қоятын. Сосын соған ашуландым ба, қасымдағы жаңағы бірге отырған Таңырберген деген жігіт, тәкен дейтін біз, менің ручкамды алып тіп қойған. Соны келесі парталасыма қарасам, қолында ручкасы менің ручкама айнымайды екен. Сон менің ручкам сен алып алдың деп, сол әдебиет сабағы болса керек, шығарма жазуымыз керек. Мен оның қолынан тартып алдым, менің ручкамды алды деп, қалам сабымды. Содан екеуміз сол жерде таласып сөзге келдік. Енді менің де мінезім айтулы болса керек, екеуміз атып тұрып сол жерде төбелесіп, жалма-жан ручкаға таласып, орта ара сол жерде жаңағы ручкам сынып қалды. Соныменен ол жігіт те маған қатты ауыр сөз айтып жіберді. Мен сонда қатты ашуға берілдім да, мен ізінен қуып жүрмін, ана қатты ақым кетіп қалған болу керек енді. Сөйтіп мына мектептің қабырғасына өте жақын болды үй, өзіміздің тұрған үйіміз. Сол үйге жүгіріп шешемді ертіп келдім. Жаңағы ашуым қатты басылмады. Ойым жаңағы анам ол балаға да сазайын тарттырады деп ойлап тұрмын енді. Сон мұғаліміміз марқұм болып кетті, өтеген ағайымыз, қазақ тілі әдебиеттен береді. Ой, ол шырпыр болып не істерін білмей жатыр, класс тым тырыс. Соны жаңағы анам еріп келді де айтып жатыр, мынау сүй деп айтты маған, бүй деп айтты деп, жаңағы сөзімді сөйлесін деп тұрмын ғой енді. Сонда тұрып анамның жаңағы менен таяқ жеп қалған баланың барып басынан сипап, айналайын, ондай сөз айтпаңдар, сендер бәрің бір атаның, ананың баласындайсыңдар, ертең ер жеткенде бәрің бір-біріңді сағынасыңдар ғой,
Сондықтан тату болыңдар, бір-бірің менен дос болыңдар, бүйтіп жанжалдасып ұрыспаңдар қарақтарым деп. Маған да сол жерде басу айтты да, жаңағы ұстазымыздан кешірім сұрап, жаңағы класстан шығып кетіп қалды аным. Менің сөзім сөйлеген жоқ. Сол жерде қатты одан сайын бір түрлі бір есем кеткен сияқты болып сөйтіп едім. Ана жігіт жаңағы менің анамның сөзінен басылды ма, маған қасыма келіп, кешірші деп сондай сөз айтты. Сондағы анамның даналығына, сондай кеңдігіне риза болдым. Қазіргі мысалға балаларына біреу тиіп қойса, жаңағы ата-аналары бірден тек жүгіріп, бірден жаңағы сотқа жүгініп, үлкен айқай шуға айналып жатады ғой арты. Сонда сол кездегі жаңағы біздің ата-аналарымыздың бәрі сондай болды мекен деп ойлаймын. Кеңдігіне, қыз бала болсам да маған сондай бір сабақ беріп кетті. Сол кейін өзім өмірімде де кездесті. Жаңа қызым сондай деп жылап, мені аяғымнан жаңа шалып қалды, мен құладым, ана шкафқа барып басым тұрдым деген, мен мама қорқып тұрмын деп жаңағы маған хабарласты ұялы телефонмен. Сон артынша барып, сол дәл анамның жасаған мен де жасадым. Сон кейін сол жаңағы жолдастарының бәрі бірге оқитын, сенің анаң жақсы екен, бізге ұрыспады ғой деп, жаңағы менің қызымнан да сондай бір басқалай көңіл күймен қалды дейді. Сондықтан да мен ойлаймын, балаға ананың сабырынан үлкен тәрбие жоқ шығар деп. Енді менің осы бойымдағы өнер менің әкемнен де анамнан да екі жақтан да бар. Біз енді мынау Арал қаласының Аманөткел деген бір керемет ауыл бар. Сол Аманөткелді кезінде Мырзас ауылы деп атаған. Сол Мырзас деген жерде Нұртуған Кенжеғұлұлы ақын атамыз өмір сүрген. Ең алғашқы жыраулық мектепті, жыраулық мектептің іргесін қалаған. Осы өңірде көптеген жыраулар шыққан, ақындар шыққан. Өзі кішкентай ғана ауыл, және 18 қыз жырау шыққан дейді. Осы жердің жырауларын тыңдап өстік. Сондықтан менің қанымда да анамның ақ сүтімен де келген өнер бар. Анамның да жаңағы анасы, өзімнің анам да керемет ән айтады. Бірақ енді ол кезде әйел адамға көп ән айтқызбаған ғой. Сондықтан да бала тәрбиесімен көп айналысып, сол мен өнерлі болған кезде маған қолдау жасаған. Мен әке-шешемнің маған жасаған жақсылығы, өзімнің балаларыма жасаған жақсылығын сөзбен айтып таусалмаймын. Мәңгілік қарыздармын. Ол кісілердің екі дүниенің қызығын көргенін тілеймін. Жұмақта орын алса екен деймін. Алладан енді тілейтін тілектеріміз көп дегенмен, соның ішінде әке-шешеме өте Алладан көп сауап, көп тілек тілеп жүремін. Бала шағасының қызығын көрсін, ортамызда аман-есен жүрсін деп тілеймін.